Саламатсыздар ма, құрметті достар, сіздермен бүгін 3-ші сыныптың математикасының 38-ші сабағын бастаймыз. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы қорытындылау, қайырымды істер. Бірінші есеп, жақсылықтың жамандықты жеңетіні туралы музыкалық және көркем шығармалар бар ма? Өрнектердің мәнін өсу ретімен орналастырып, мақалды оқы. Бірінші, 27-ні бөлемін 9-ға тең 3. 6-ны көбейтемін 9-ға тең 54. 81-ді бөлемін 9-ға тең 94. 36-ны бөлемін 9-ға тең 4. 6-ны көбейтемін 8-ге тең 48. Келесі, 7-ге көбейтемін 9-ды тең болады 63-ге. 8-ді көбейтемін 8-ге тең 64. 8-ге көбейтемін 9-ды тең 72. 7-ге көбейтемін 8-ді 56. 9-ға көбейтемін 9-ды тең 81. Осыларды енді өсу ретімен орналастырайын. Өсу реті дегеніміз ең кішкентайынан үлкеніне қарай орналасады. Сонда бірінші бұл жерде 3, екінші 4, үшінші 9 деген, төртінші 48, бесінші 54, алтыншы бұл жерде көп деген сөз екен. 6-шы, 7-ші, 63, 8-ші, 64, 9-ші, кейін, 10-ші, ең үлкен ол 81 екен. Енді осыларды орналастырып жазып шығайық. Аз жақсылық. Ақылды тең етеді. Көп жақсылық ақылды кең етеді. Келесі есепке өтейік. Есепте дейді. 8-ге көбейтемін 8-ді. Жауабы 64. 64-ке қосамын 360-ды тең 424. Келесі 8-ге көбейтемін 9-ды 72. 72-ге қосамын 280-ді тең 352. 8-ге көбейтемін 6-ны 48. 250-ден 48 аламын, тең 202. Келесі, 16-ны 2-ге бөлемін 8, 8-ді 3-ге көбейтемін 24, 24-ді 6-ға бөлемін, тең 4 болады. Келесі, 24-ді 8-ге бөлемін 3, 3-ді 4-ге көбейтемін 12, 12-ні бөлемін 6-ға, тең 2. Келесі, 8-ге көбейтемін 4-ді, ол кезде оның жауабы 32 болады. 60-дан 32-ні аламын 28, 28-ге 200 қосамын 228. Келесі 8-ге көбейтемін 7-ні тең 56. 56-дан 28-ді аламын. Сонда оның жауабы 28. 28-ге 430 қосамын тең 458 болады. Келесі 8-ге 5-ді көбейтемін 40, 120-ға 40-ды қосамын 160, 160-дан 60 аламын, тең 100 болады. Келесі, 72-ні 8-ге бөлемін 9, 250-ге 9-ды қосамын 259. 64-ке 8-ді бөлемін тең болады 8, 8-ден 8 аламын 0, 0-ға қосамын 902-ні, сонда тең 902-нің өзі болады. Келесі, 48-ді бөлемін 8-ге, сонда жауабы 6 болады. 48-ге 6-ны қосамын, сол кезде 54 болады. 54-ден 32-ні аламын, тең 22. Келесі есеп, 56-ны бөлемін 8-ге 7 болады. 100-ден 7-ні аламын, 93. 93-ге 231-ді қосамын, тең 324 болады.
оқушылар даусым дұрыс емес шығып жатса мән бермеңіздер. Қазір күн суық болғандықтан менің тамағым да ауырып қалған еді. Олай болса, сабақты ары қарай жалғастырайық. Өрнектердің мәнін есепте азайғыш, азайтқыш, айырманың мәні. Осыларды біз өрнек түрінде жазып шығаратын боламыз. Біріншісі, 99 азайтамын 72 бөлу 8. Осыны орындайық. Тең 99 аламын 9. Тең болады 90-ға. Келесі, мына жерде 90 болды. 88 аламын 9 көбейтемін 8. Тең болады 88-ден аламын 72-ні. Тең 16. Келесі, 77 аламын 63-ті бөлемін 9-ға. Тең болады 77-ден аламын 7-ні. Сонда тең болады 70. Келесі, 66-дан аламын 9-ді көбейтемін 7-ге. Сонда тең болады 66 аламын 63. Сонда тең болады 3 болады. Келесі, 55 аламын 6 көбейтемін 5 тең болады 55-тен аламын 30-ды тең болады 25. Жауаптарын жазып қояйық. 16 болады, 70 болады, 3 және 25 болады. Келесі есепті шығарайық. Есептерді шығар. Ауданы 21 метр квадрат жұға тақтайдан бірдей 7 жемсауыт жасалды. 24 метр квадрат жұға тақтайдан қанша жемсауыт жасауға болады? Оны былай шығарамыз. Ауданы жұға тақтайдан дейді. С1 деп қояйын, С1-іміз 21 метр квадрат болғанда 7 жемсауыт жасалды. 7 жемсауыт. Ал С2 жұға тақтайдан қанша жемсауыт жасауға болады? Ол үшін шешуі 21-ді бөлемін 7-ге тең 3 болды. Енді 24 метр квадраттықын табу үшін 24-ді бөлемін 3-ге. Сонда жауабы тең 8 болады. Сонда жауабы 8 жемсауыт. Келесі есебіміз. Мектептегі әр оқушы 2 килограммнан қағаз қалдығын әкелу керек. Сыныптағы 8 ұл және 9 қыз қағаз қалдығын әкелді. Олар неше килограмм қағаз қалдығын әкелді? Әр оқушы 2 килограммнан болса, 8-ге көбейтемін 2-ні, қосамын 9-ға көбейтемін 2-ні. Тең 8-ге 2-ні көбейтем 16, қосамын 9-ға 2-ні көбейтем 18. Екеуін бір-біріне қосатын болсам, 34 килограмм болады. Келесі есеп, есепте дейді, 9-ға көбейтемін 8-ді. Сонда оның жауабы 72 болады. 4-ке көбейтемін 0-ді. Сонда ол 0 болады. 12-ні 6-ға бөлемін, оның жауабы тең 2 болады. Сонда жалпы жауап тең 74 болады. Келесі, 466 қосу 306, 309 деп басталады. Бірақ біз бұл жерде бөлуді бірінші орындаймыз. 24-ті 4-ке бөлсек 6, 6-ны 2-ке бөлеміз 3 деген жауап қалады. 466-ға 309-ді қосамын, 775, одан аламын 3-ті, 772 болады. Келесі, 40-ты 5-ке бөлемін 8, 8-ді 2-ке бөлемін 4. 6-ны 7-ге көбейтемін, жауабы 42 болады. 42-ге 4-ті қосамын, 46 болады. Келесі, 6-ға 5-ті көбейтемін 30, 25-ті 5-ге бөлемін 5, 5-ті көбейтемін 9-ға 45.
45-ге 39 азамын 75 болады. Келесі есебіміз 5-ші есеп. Немерелері апасына бақша өнімдерін жинауға көмектесті. Осы әрекетті қайырымдылық деп түсінуге бола ма? Неге? Кесте бойынша есептер құрастырып, оларды шығар дейді. Бірінші кесте бойынша 9 жәшігіміз 81 килограмм. 9 жәшігіміз 81 килограмм. Бір жәшіктің массасы бірдей болса, 4 жәшігіміз қанша килограмм болады? Шешуі деп қоямыз да, 81-ді бөлеміз 9-ға. Тең 9 болады. Сонда бір жәшіктің массасы 9 килограмм. Енді 4 жәшікті табу үшін 9-ды көбейте саламын 4-ке. Сонда жауабы тең 36 килограмм болады. 36. Келесі. Бір жәшіктің массасы 8 килограмм. Саны бірдей. Жалпы массасы 48 килограмм. Ал 54 килограммның бір жәшіктің массасы қанша болады деп сұрап тұр. 8 килограммыз. Бір жәшіктің салмағы 8 килограмм болса, жалпы масса 48 килограмм болып тұр. Ал жалпы массамыз 54 килограмм болған кезде, олардың саны бірдей болса, бір жәшіктің массасы қанша болады? Олай болса, біз шешуі деп қоямыз да, 48-ді бөлемін 8-ге, тең болады 6. Енді 54 килограммда қанша екенін табу үшін 54-ді бөлемін 6-ға, сонда жауабы тең 9 болады. Сонда бір жәшіктің массасы 9 килограмм болады екен. Келесі, бір жәшіктің массасы 9 килограмм дейді. 4 дана, сонда 4 жәшігіміз 9 килограммнан. Бұлардың жалпы массалары бірдей. Бірдей. Ал 6 жәшігіміз массалары бірдей болатын болса, олардың саны қанша? Ол үшін 4-ке көбейтемін 9-ды. Тең 36 болады. 36-ны бөлемін 6-ға тең 6. Сонда 6 жәшік деп жазып қояды екенбіз. Келесі есепті шығарайық. Берілген сызбаны пайдаланып, құрылымына мынадай өрнектерді құрастыр. Көбейту, көбейту және оларды қосамыз. Көбейтеміз, көбейтеміз және оларды қосамыз. Сол сияқты амалдарды жазып шығайық. Мысалға бірінші, 9 көбейтемін 7. 9 көбейтемін 7, қосамын 9 көбейтемін 4. Тең 63, қосамын 36, тең болады 99-ға. Келесі, 9 көбейтемін 7, азайтамын 9 көбейтемін 4. Тең 63-тен аламын 36-ны, тең болады 27-ге. Келесі, 8-ге көбейтемін 8-ді. Оған қосамын 9-ды көбейтемін 8-ге. Сонда тең болады 64-ге қосамын 72-ні. Сонда тең 136. Келесі, 9-ға көбейтемін 8-ді, азайтамын 8-ге көбейтемін 8-ді. Тең 72-ден аламын 64-ді. Жауабы тең болады 8-ге. Осылай сіздерде өз ойларыңыздан осындай сияқты өрнектерді құрастырып шығарсаңыздар болады. Келесі, теңдеулерді шеш. 64-ді бөлемін 2-ға, тең 85-ді аламын 27-ден. Сонда 64 бөлу 2, 85-ден 77-ні алатын болсақ 8 болады. X-ті табу үшін 64-ті
бөлемін 8-ге. Сонда x-ымыздың жауабы тең 8 болады. Жалпы тексеріп көрейік. 64-ті бөлемін 8-ге тең 85-тен аламын 77-ні. Сонда 8 тең 8 болады. Келесі 35-ге қосамын x-ті тең 81 болады. X табу үшін 81-ден аламын 35-ті. X-тің жауабы сонда тең 46 болады. 35-ге қосамын 46-ны тең 9-ға көбейтемін 9-ті. Жауабы сонда 81 тең болады 81-ге. Келесі аға көбейтемін 8-ті тең 32-ге 32-ні қосатын болсам 64. Ана табу үшін 64-ті бөлемін 8-ге. Сонда аның жауабы тең 8 болады. Аны табу үшін 8-ді көбейтемін 8-ге тең 32-ні қосамын 32-ге. Жауабы 64 тең болады 64-ге. Келесі есепті шығарайық. Жақсылық пен жамандық туралы қандай ертегілер оқып, мультфильмдер көрдің? Жанама сұрақтармен берілген қысқаша жазу бойынша есептер құрастыр. Патша мен бүркіт, алдар мен бай, түлкі тасбақа және кене, тышқан мен жыланға байланысты есептер берген екен. Әлия 4 ертегі, бұл 2 есе кем. Сырым сонда қанша ертегі оқыған деп тұр. Олай болса шешу өтеміз де 4-ті көбейтеміз 2-ге тең 8 ертегі. Сырым 8 ертегі оқыған екен. Келесі Әлия 4 мультфильм. Бұл 2 есе артық. Сырым қанша мультфильм көрді? Барлығы қанша мультфильм деп сұрап тұр. Олай болса бірінші 4-ті бөлемін 2-ге. Жауабы тең болады 2 мультфильм. Енді барлығын табу үшін 4-ке қосамын. Бұл сырымдыкі. Енді барлығын табу үшін 4-ке қосамын 2-ні. Сонда тең 6 болады бұл барлығы. Келесі 9-шы есеп. Есептерге өрнек құр дейді. Сыныпты безендіру үшін қыздар 24 ою ойды, ал балалар 4 есе кем ою ойды. Олар бірге неше ою ойды дейді. Олай болса 24-ті қосамын, 24-ті бөлемін 4-ке деген өрнек пайда болады. Енді 24-ті 4-ке бөлсем 6 шығады. 24-ке қосамын 6-ны тең 30 деген жауап шығады. Келесі оқушылар хайуанаттар бағындағы жануарларға 9 килограммнан 5 қап шөп жинады. Оның 19 килограммы құландарға берді. Неше килограмм шөп қалды? Ол үшін 9-ға көбейтемін 5-ті, алып тастаймын 19-ті. Сонда тең 45-тен аламын 19-ті. 45-тен аламын 19-ті. Тең болады жауабы 26. Келесі өрнектің мәнін есепте дейді. 39 қосамын 72-ден аламын бөлемін 8-ді. 70, былай астына жазайық. 39 алу 72-ні бөлеміз 8-ге. Сонда тең 39-дан аламын 9-та. Сонда 30 болады. Келесі 8 қосамын екен ғой. Қосамын. Сонда 48 болады. 48. Келесі 8-ге қосамын 9-ды көбейтемін 8-ге. Тең 8. Қосамын 9-ды 8-ге көбейтем 72 болады. Тең сонда 80 деген жауап шығады. Келесі 77-ге қосамын 63-ді бөлемін 9-ға тең болады. 77 қосамын 63-ті 9-ға бөлсем 7 болады. Сонда тең жауабы 84 болады. Келесі 16-ға қосамын 9-ды көбейтемін 7-ге. Тең 16 қосамын
9-ға 7-ні көбейтсем 63 болады. Жауабы тең 79. Соңғысы 55-ке қосамын, 6-ны көбейтемін 5-ке. Жауабы тең болады. 55 қосамын 30 тең 85 болады. Жауаптарын жазып шығайын. 48, 80, 84 және 79 және 85 болады. Енді 11-ші есепті шығарайық. 11-ші есепте дәптеріңе ауданы осындай басқаша фигуралар сал дейді. Осыны өзгертіп саламыз. Ол үшін қараңыздар. Бұл фигуралар әр тор көз бойынша берілген. Мына екі тор көзді бір-біріне қоссақ, бір тор көз шығады. Мына екі тор көздің жартысын бір-біріне қоссақ, тағы да бір тор көз шығады. Ауданы осыған тең десе, біз былай бір суретті салсақ болады. Мысалға, мынадай бір кескелгін тор көз салайық. Бізде бүтін жерден 1, 2, 3, 4, 5 еуе. 1, 2, 3, 4, 5 еу болды. Және анандай жарты бөліктен 2 еу қойдық. 1, 2 еу. А мұна 2 еу бірігіп 1 еуді берді. Ол міні. Сонда осы ауданымыз мұна 2 еуі бір-біріне тең болып есептелінеді. Сонымен оқушылар, біздің бүгінгі сабағымыз аяқталды. Менің сабағым ұнаса лайк басыңыздар. Каналымды жоғалтып алмас үшін тіркелуді де ұмытпаңыздар. Сау саламатта болыңыздар.